Алдағы 2 жылда Жетісу облысында 188 инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Солардың 50 шақтысын биыл іске қосу жоспарланған болатын. Бүгінгі күнге дейін 23 кәсіпкерлік нысан ашылды. Қалғандары жыл соңына дейін жұмысын бастайды. Салаға қаржы құйған инвесторлардың әкімшілік кедерге тап болмау үшін прокуратура қызметкерлері оларға құқықтық тұрғыда көмек көрсетіп келеді. Осы мақсатта кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп арнайы жиын өткізіп, фронт-офиста да қабылдайды. Бетпе-бет кездесу барысында іскер азаматтардың өзекті мәселесі талқыланып, шешу жолдары ұсынылады. Президент тапсырмасымен қолға алынған шара оң нәтиже беріп жатыр. Мысалы, Алакөл ауданында құс фабрикасын ашам деген азаматқа 7 гектарлық жер телімі су қорғау аймағынан берілген. Құрылыс жүргізуге рұқсат ала алмаған кәсіпкер құзырлы орган өкілдерінің көмегіне жүгінді. Аталған дерегі бойынша Алакөл аудан прокуратурасы мен аудан әкімінің атына инвесторға басқа жер учаскесін беру және кінәлі лауазымды тұлғаларды тәртіптік жауапкершілікке тарту туралы қадағалау актісі енгізілген. Соның нәтижесінде инвесторға басқа жер учаскесін беру құжаттарын рәсімдеу жұмыстары жүргізілді. Жетісу облысында 7 кәсіпкерлермен кездесу болды. Ол кездесулерде кәсіпкерлермен қатар сол аудандардың немесе қалалардың инвесторлары да қатысқан болатын. Сол жерде 38 проблемалық сұрақ көтеріліп, 38 сұрақтың 16-сы өзінің қазіргі уақытта оң шешімін тауып отыр.